Қазақстандағы діни радикалды күштер көлеңкелі бизнестің арқасында қаржыланып отыр. Экономикалық қылмыс және сыбайлас жемқорлықпен күрес агенттігі өкілдері осылай деп мәлімдеді. Олардың ақпаратынша өткен жылы 60 мыңнан ұрлығы тіркелген, жалпы шығын көлемі 12 миллиард теңгеден астам. Мұнай және мұнай өнімдерінің заңсыз айналымы елдің көлеңкелі бизнесінің көлеміне әсер етіп отыр. Және де ұйымдасқан қылмыстық топтардың сонымен қатар радикалды діни ағымдардың қаржыландыру көзі болып табылады. Осыған ұқсас жайт Ақтөбе облысы Шұбарши ауылында өткен жылы орын алды. Тұрғындар сөзінше белгісіз біреулер мұнай ұрлау сәтінде үстерінен түскен полицияға оқ атқанбыз. Ал ресми ақпарат бойынша сол ауылдың 6 тұрғыны 2 полиция қызметкерін атып кеткен. Артынша ислами экстремистер деп аталған 6 адамның көзі жойылды. Қазақстандық экстремистік күштер қаржы табуда банданың әрекетін қолданады. Яғни тонайды, ұрлайды, шетелден де келеді. Ұлттық қауіпсіздік комитетінің зейнеттегі полковнигі Арат Нарманбетов осындай пікірде. Десе де негізгі қаржы көзі сол күштерді саяси мақсатына қолданатын шенеуніктер болуы да мүмкін. Мен сіздерге болжам айтайын. Бұл қазіргі таңда шындыққа айналды. Экстремизм дертіне билік құрылымында отырған тұлғалар да шалдыққан. Себебі идеология халықтың кедейтабын шарпып, шенеуніктер мен байларды айналып өту мүмкін емес. Слоям проходить, а там богатых или власть имущих. Қазақстандағы теракті деп аталғандардың бәрі ол критерийге сай келмейді. Күшті құрылымдарға бағытталған наразылық деуге болады. Тәуелсіз блогер Қазбек Бесебаевтың пікірінше, ел аумағында анау айтқан терроризм жоқ. Ал қаржы полициясының ақпаратына қатысты тұрмысын ұрлықпен түзегісі келетіндерді экстремистермен шатастырмауға жеттеген ойда. Вот это то, что происходит, это настоящий терроризм, который мы наблюдаем. Біз көріп жүрген терроризм деп аталатын жайттар діни қайшылық, ұлтаралық араздық қозып тұрған елдерде бар. Мәселен, шейттер мен сүниттер арасында дегендей. Ал бізде мұндай жайттардың қайсысы бар? Рас, әлеуметтік теңсіздік қана бар. Осы тұрғыдан алғанда Қазақстанда терроризмнің болуына негіз де жоқ. Тут так сказать, это у нас такого ведь нету же у нас. 2011 жылдан бері қарай Қазақстан аумағында ресми түрде теракті деп бағаланған оқиғалар орын ала бастады. Елдің батыс аймағында бірнеше мәрте қайталанса, былтыр Тараз қаласы жалғыз бүлікші бірнеше адамды өлтірді. Алматы қаласы да құралақан емес. Аталған оқиғалардың бәрінде де тірілей қолға түскен ешкім болмады. Тұтқын террористің жоғына сүйенген сарапшылар бұл саяси технология болуы да мүмкін деген уәж айтқанды.